саламатсыздар ма біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш, рассрочка деген бар. Көбіне 24 айға біліп жүрегімізге жазылыңыз, лайк басыңыз, осы видеоға. Видеоның астында Халық банк туралы видеолары бар, қарап шығыңыздар. Рассрочка басайық. Узнать подробный курик. Бұл жерде минимально 4000-нан 1 миллионға дейін сіз табар аласыздар. Максимально рассрочка 24 айға, ал кредитке болса 60 айға алуға болады. Комиссия жоқ оформление рассрочкаға. QR-код әкелесіз пост терминалға, болды, чек шығады, табар сіздікі. Досрочное погашение, комиссиясыз, штрафсыз. Ешқандай не қол қойғанда керек емес, сіз уже приложение кіргенде ЦП арқылы кіргенсіз. Так, договор, график, барлығы, ол счет деген бар мына жерде. Сіз сол арқылы, кредит арқылы көре аласыздар. График погашения барлығын. Так. Частичное погашение, досрочное болады. Комиссиясыз, ол үшін ең басты бетте погасит платеж деген бар. Кредит таңдайсыздар, досрочное погашение басасыздар. Сосын тип полный немесе частичный, ары қарай уже историядан көре аласыз. Так, егер сіз бағанағыдай уақытында төлей алмасаңыз, онда уже пение жүреді 0.05, сондықтан уақытына кешіктірмей төлеңіз, себебі историяңыз жақсы болады, кешіктірмей төлесеңіз. Негізі история, негізі қаз товарлар көбісі история берілмейді, неге екен білмеймін, бірақ мысалы Каспийден алған, мысалы мен бірнеше товарлар алдым, кредитный историямда шыққан жоқ, соның әлгіндей таң қалып дамын, Халық банкте білмедім ал. Какие условия? Так, доставка дейтін, мысалы бір товар алдыңыз, QR-код арқылы төледіңіз, сіз доставка, егер алдын ала сіз өзіңіз алып кете аласыз, бірақ доставка егер интернет магазин арқылы алсаңыз, сіз менеджер уже сізге звондайды, үйдесіз бе деген сияқты, уақытын белгілейді. Товарларға брендке байланысты, магазинге байланысты, товарды қайтаруға болады 14 күннің ішінде, заң бойынша тіпті. Ол үшін Халық банк бұл жерде дым жауап бермейді, Халық банк бұл жерде как-то посредник қой, сондықтан магазинге обратиться етуін сұрайды, обмен немесе возврат жасауын уже дүкеннен өзімен келісу керек деп отыр. Так, бұл жерде өте қызық, егер сіз товар алып қайтарып берсеңіз, банк сізге сол товардың ақшасын береді, карточкаңызға түсіреді, сіз өзіңіз досрочно жауып тастауға болады, кредитті, рассрочканы, возмещать етеді ғой, үшін покупканы өзіне. Бір себептермен товарды рефинансирование жасағыңыз келсе болады Халық банктің өзінен, тіпті басқа банктен. Бірақ енді товарды рефинансирование ету кеңес бермейді, себебі білесіздер ғой, көбісі товарлар рассрочкаға комиссиясыз деген сияқты. Так, открыть басайық. Бұл жерде Халық банктің өзінің нелері. Так, бұл жерде фильтр басайық. Міндетті түрде фильтр басыңыздар, өз қалаңызды таңдаңыздар. Қалаға байланысты магазиндер шығады, категория, категория мен де көрдім, мысалы киім керек делік, готов басам, срок рассрочки 24 айға желательно маған керек, себебі бір жылдың жақсы ғой, применить фильтр басам, болды. Енді бұл Халық банктің қала міндетті түрде таңдадық, бұл Халық банктің өзінің партнерлері, 24 айға мен рассрочкаға киім алам. Осыны көрейік. Так, мына жерде біз кредит жасамыз, мысалы бір 10 мыңға киім керек делік. 3 айға, 6 айға, 12 айға. Мына жерде өкінішке орай таңдауға болмайды, суммаға байланысты, қараңыздар, мен мынаны таңдай алмай отырмын. Ал мысалы уже 6 ай, көрдіңіздер, 6 ай доступен, 36 ай кредит уже. Так, уже кредит.
міне кредит уже 30 айдай кредит, мынау рассрочка уже 6 ай, бірақ неге о 24 айға береміз деп отыр, иә суммаға байланысты. Так 150 000 мысалы уже 6 ай жоқ. Так сумма 10 000 қаламын товар, иә 3 айға, иә суммаға байланысты рассрочкаларды ай таңдау. Так белгілі уақыт таңдай, мысалы маған 5 000 қайда. Перейти к оформлению. Так как это қалай жұмыс жасайды бұл, иә каспи сияқты ғой. Егер сіз каспиде алып көрсеңіз дәл осылай, иә магазин мысалы джинсы ұнап қалды делік, маған джинсы таңдаймын, иә кассаға апарамын. Кассаға апарғанда ол халық банктің пост терминал QR кодын шығарып береді, сол QR кодпен мен төлеймін, иә. Так мен басам, перейти к оформлению басам астында, иә ары қарай осылай одобрение беріп QR кодты әкеліп төлеп тастауға болады. Біліп жүремге жазылыңыз, осы видеоға лайк басыңыз, өтініш лайк басуды ұмытпағайсыздар.